Ассалаумағалейкум жігіттер. Мына екі ортада екі сай болған тұғын. Полностью тұтып етіп басты су. Мынау ауылдың шеті. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Так. Мына жерге әкеліп линейка қададым. 0-ден қазір қағып қойдым. Бүгін 9 мамыр. Сағат 15:20. 2, 3, 4, 5, 6. Мынау көрінбей қалған кезде, в общем, 70 сантиметр деген сөз. Мынау қазір кішкене күннің несімен көрінбей тұр. 0, 1, 2, 3. Так, тағы бір линейкім бар. Оны ауылдың ана жақ басына қадайын. Негізгі бағыт сол жақтан. Қазір 15:20-да қағып кеттім, кешке келіп қарайтын болам. 6 сағат өткеннен кейін 9:20-да. Бұйырса, біздегі судың жағдайы осындай. Так, мына жердің барлығын салып жүрмін. Осы жерге бір метр керек еді. Соны әкеліп қазір қағып тастадым. Нулевой отметка 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 сантиметр. Қазір сағат 15:30. 6 сағаттан кейінгі жағдайды көретін боламыз. Жайық арнасынан шықты, теп-тегіс. Балдың астынан жемесе. Астыңғы жақтарын құлатып жеп жатыр. Жағдай осындай. Өткендегі алғашқы видеоның барлығын мен анау жақтардан жүріп салғам, түсіріп. Ол кезде мына жерде су болған жоқ, осы жермен өтіп, мына жердегі сай-салаларын жаңа толтырып атты. Одан кейін примерно 4 күн уақыт өтті ғой. 4 күнде су осылай келіп ауылдың іргесіне соқты, мына балдың іргесіне. Жағдай әзірге тұрақты, судың көтерілуі байқалады. Бірақ критичный емес. Осындай жағдай. Балдың іргесін барлығын қазып алып, 4 метрлік осындай үлкен. Енді біздегі тек ең қауіпті жер, мынаның астынан су тесіп
балдың келесі бетіне шығып кетпеу. Онда үңірейтіп мына жердің барлығын бірден толтырып тастайды. Жалпы ауыл басында техникалар дайын. Тараздан келген, Шымкенттен келген әскерилер бар. Ауыл азаматтары бар, барлығы дайын отыр. Дегенмен кез келген сәтте дайын болып сақ болуымыз керек. Күн сайын кезекшілікке шыққанда осы анау шеттен бастап ауылды айналатын ана шетіне дейін километр 700 осындай үлкен сооружение соғылды. Мынадан өтіп кету үшін енді үлкен топан су керек шығар, бірақ су дәл осы қалпында келе беретін болса, шет жағынан бастап жей береді, мынау құлап жұқара береді. Так, жайықтың арнасын көріп тұрсыздар. Ар жағынан бері қарай теп-тегіс шығып келе жатыр. Мына балдың іргесіне топырақ алынғаннан кейін ең бірінші мына балдың етегін толтырып келеді. Так, етегінде мына ауылға мындай жарық көздерін орнатқан столбалардың трансформаторы. Осы трансформатор осы жерде орналасқан. Енді бұл трансформатор суда қалып, кеше ғана осы силовой блогын ток көзінен ажыратты. Дәл қазіргі сәтте бұл жұмыс жасап тұрған жоқ. Кеште ғана су тек анау іргесімен келіп тұрды, ажыратып жатырғанда. Содан бері қарай еще шыққан. Так, мына жерде әрмен қарай су өтетін үлкен кольца бар. Егер судың деңгейі асфальттан асатын болса, мына жерді жабу керек болады. Мына екі ортамен қатынас үзіледі. Ассалаумалейкум. Жол болсын, біразы. Қаяқтан? О, талпасыңдар ғой. Еще артық терезеден біріп шыққан дейсің ғой. Қалай, амансыңдар ма? Аман. Контент. Малжан аман ғой. Сен түсіріп жүрші, барға шығып атсаң жібейші маған. Күшті контенттердің бәрі сенде кетіп жатыр, аман жүрдір. Бір қолыңмен түсіресің де, бір қолыңмен тұсап нетесің ғой. Осындай жағдай. Егер мына судың көлемі көтеріліп, мына жерден былай қарай шығатын болса, мына жердің барлық ар жағы сай. Осы сай толтырып, ауылдың ана басынан бірақ шығады. Сондықтан мына жердің биіктігін осылай келтірген. Ал жағдай осы, жігіттер. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Сіздерге арнап бір контент түсіріп қояйын деген ойым. Жаңағы айтқандай, қазір 6 сағаттан кейін барып, ана линейкілерді қарайтын боламыз. Мына жер полностью сай. Анау дождевалка тұр. Әне бір егін егетін адамдардың үй жайы. Соны түгел басып отырып, әр жағымен құттай оңға қарай шығады да, қайттан солға қарай кетіп. Мына трассымыз бар. Трассының етегіне алып тіреледі. Ол сол жер сай. Сол жерден трассадан өтіп кететін болса, онда ары қарай ана ауылдың шетіне кетеді. Шетінде тұрған, аласа жерде тұрған үйлер бар. Мысалы, соларды басып кету қаупі өте жоғары. Мына жағының барлығы биікпе. Мына жер сай. Үлкен сай.
Бұны толтыру үшін де біршама су керек шығар, бірақ жайық үшін тым емес. Так, мына жер ар жағынан 2 саймен былай қарай айдап жатырған тұғын. Мені ортасында шағынан арал сияқты көріп тұрсыз ғой. Соның ар жағы мен соның бер жағы, мына екеуінің ортасы мына жерден қосылған. Кеше мынау су кішкене әрігіректе жатқан. Енді келіп асфальттың іргесіне тіреліп тұр. Ал өтетін жер анау жақтан шығу қиындау. Өтсе осы жерден өтеді. Өтпеген жағдайда банағы ауылдан шыға беріс жерден өтеді. Так, ассалаумағалейкум. Кеш жарық. Жігіттер, амансыздар ма? Жаңа осыдан бір 6 сағат жарым бұрын жерге линейка қадап кеткем. Қазір соны қарауға келдік. Мына көрші ауылдың жарығы. Линейка мен де анда отыр. Су келіп жатыр. Келу қарқыны жақсы. Енді қатты келіп жатыр демегенмен, бірақ келіп жатыр. 6 сағат жарым уақыт өтті. Соны қарап кетейін деп, ана жақта қазір екінші линейка бар. Оны да қарайтын боламыз. Так. Мен бұны бана нулевой отметкаға қойып кеттім. Қазір сіздерге көрініп тұр ма, көрінбей тұр ма? Дәл қазір бірге жақындап тұр. Сонда 6 сағатта бір примерно 5-6 сантиметрдей көтерілгені, 7 сантиметрдей көтерілгені байқалады. Мұны көріп тұрсыздар ма? Мен бұны қаққанда нулевой отметкаға қақып кеттім. Жағдай осындай. Қазір екіншісіне барамыз. Екіншісіне барамыз. Ол жерде қарайтын боламыз. Міне. Бір деп тұр. Так, мынау екінші линейка. 10 сантиметр мен примерно бір. Қазір 40 минуттай ма, 45 минуттай ма кешіп келіп тұрмын. Ал. Жағдай осы. 10 сантиметр су келген 6 сағаттың ішінде, 7 сағаттың ішінде. Мен бұны қададым 9 мамыр 15:30-да қадап кеттім. Келіп жатыр, сұмдық келіп жатыр.
Он бес қой мынау ровын, да? Құттай былай қарағашы, 30-20, анау 15. Так, бізде қазір 3,5-да қарадым дедім ба? 10 сағатта 15 сантиметр су келіп тұр ғой сонда. Дәл қазіргі немен есептегенде примерно. Так, түс қайта 3,5, 12,5-да 9 сағат, 1,5-да 10 сағат. Ровно 10 сағатта 15 сантиметр су келген. Так. Мынаны мен кеше 9 мамыр күні қайта сағат 3,5-да қадап кеттім. Одан кейін ровно 26 сағат өтті. 30 сантиметр су келген. 30 сантиметр су келген бір тәулікте. Так, мына жердің барлығына су құйып жатыр. Су құйып жатыр. Кеше мына жерде су болған жоқ. Ал мына суды қараңыздар. Мына жерді толтырады. Әзірге мына жерден жарып мына жағынан келген су толып жатыр. Мына жерді толтырады. 100%. Ал мына жерде жарық құлап жатыр. Іргес. Ар жағы биік сияқты о. Деңгейі келгеннен кейін одан да айдайды ғой бері қарай. Па? Мында мына жерден құйып жатыр ғой. Ал осындай мол су. Ары қарай кетіп қалған. Басы. Құйып жатыр жарық. Отпен су тілсіз жау деген осы жер толтырады да деңгейі көтеріліп ары қарай кетеді. Ал ақыры қайыр дейміз. Қалай болатын Құдай тағаланың қалауы. Мына жерге де келеді ғой енді бүгін ертең. Мынаның асты бәрі мусор дейсің.
іргесінің барлығын жеп құлап жатыр. Жағдай осы трансформатор қалды. Нағашым қайда, салды ма жоқ кетті ма? Мынаның аузы мына жерде қазған, жайлап су кіргісі келіп тұр. Теп-тегіс болыпты. Ал жағдай осындай. Кеше ғана мына жерден шыққан жоқ еді, бүгін уже таңертең бастап жолдың мына бетіне су өткен. Мынау ауылымыздың шетіндегі ескі қорым, заманында дала жақ болған ғой. Вот такие дела. Не істейміз енді? Бұл жерде күш біріктіру керек, сақ болу керек. Басқа бізде ешқандай вариант жоқ. Каналмен бірге болыңыздар. Алдағы уақытта судың келген, жеткен жеріне дейін, деңгейіне дейін түсіріп, видео жүктеп отыратын боламын. Солай олар. Мына су келе жатыр. Қашан келеді ол бізде, еще дальше келеді ол. Аманың астына зулап жатыр, аман оқ. Мусор-пусырмен келе жатыр. Ана жерде десе құлаған бан жеп өзіме. Құлаған ғой, жар жеген ғой анасын, су жеген ғой. Енді мұқият болу керек. Енді мұқият болу керек. Так, кешегі линейканы қаққаннан кейін тура бір күн уақыт өтті. Мынаны айдап жатыр. Где-то бірдеңе тұр ғой ол жерде. Полный болу. Ана жерде мына жерде сай бар ғой, сайға құяды ғой. Содан кейін өткені. Бұлай қарай шықты, болды, зуылдайды енді. Енді тоқталмаймыз, енді ана жақты бағу керек. Ертең кешке дейін жетіп барады ол жаққа. Хотя енді ол асфальттан аттап кетпегенмен. Біздің пост енді басталады сияқты. Иә. Ана жерлер кәдімгі несін құлатқан ба. Иә, полный. Қазір қайта көлісіне үлгеріп жатыр ғой. Енді плюс 3 болса, ертеңдер минус болса, уже так, сол судың бәрі келгенде уже 2 күн, 3 күн, 4-5 күн уақыт керек әлі күтуге. 4-5 күнде шығады бір жағынан. 4-5 күнде бір шамасы шығады. Де үміттенейік. Малдың бәрі бұлай қарай шығып жатыр. Малдың бәрі бұлай шығып еді. Бәрі неге кетеді ғой. Мына уже бүгін шыққан сияқты, бүгін түнде бастап да. Таңда ма, таңертең бе? Түнде тек мен жерге шығып жатты деймін. Шамалы ма? Таңда мен алтыда келіп қарағанда мен жер тұрды деп. Ана көлістен шыққан жоқ қой. Ана болса